Семейде нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Үкіметтің қолдаудың нәтижесінде жаңа мамандық игеріп кәсібін ашқандар жетерлік. Биылда бағдарлама аясында тұрғындарға мемлекеттік грант беру жұмысы жалғаспақ. Қала тұрғыны Гүлнұр Байбосынова жеті баланың анасы, негізгі мамандығы мұғалім. Ол осыдан 5 жыл бұрын отбасымен жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша Жарма ауданының болашағы жоқ ауылдарының бірінен көшіп келіп баспаналы болған. Бастапқыда жұмыссыз отырады, былтыр тігіншілік курсын оқып, жұмыспен қамту орталығы арқылы мемлекеттік грант алады. Грант алуға болады, тағы да одан әрі дамытам десеңіз деп айтқан соң, сол неге бардым, бизнес бастауға жазылып, одан да бір ай оқып сертификат алдым. 1990-да сол грантымды 240.500 теңгемді алып, іс машинам, сол өзіме керекті дүниелерімді алдым. Қазір сол, Құдайға шүкір, ісіміз міне жүріп жатыр, тапсырыстар алып жатырмын. Бүгінде тігіншінің 4 қызы тұрмыста, шебердің алғашқы жұмыстары ұзатылған қыздарының сәукелелері мен көйлектерін тігуден басталған. Әке көрген оқ жонар, ана көрген тон пішер демекші Гүлнұр Болат қазықызының балалары да қолөнерге жақын. Олар бос уақыттарында аналарына көмектеседі. Бала күнімізден маман осы тіккен көріп өстік, өзінде қызығушылығым бар. Қазір мысалы ойлаймын, тігу тек қана мамандық емес, ол әрбір қыз балаға қажетті дүние деп ойлаймын. Мысалы тұрмыс құрғаннан кейін де керек дүниелерін тіксе де әлі үйренеріміз көп, әлі үйреніп жатырмыз. Бүгінде Гүлнұр Болат қазықызы түрлі киім үлгілерімен қатар қыз жасау, ой өрнекті заманауи перделер, тойбастар, кәде сыйлар тігеді. Тапсырыстар негізінен әлеуметтік желі арқылы түседі. Гүлнұр Болат қазығызына кешкі киімдермен қатар мынадай ұлттық нақыштағы киімдерге тапсырыс көп. Тапсырыстар негізінен семейдегі балабақша мектептерден түседі. Қазір кезде шебер қаланы былай қойып, Астана мен Ақтөбе қалаларынан түскен тапсырыстар бойынша жұмыс істеуде. Былтыр қала бойынша 23 адам қайтарымсыз грант алған. Биылғы мемлекеттік қолдаудың мөлшері 252.500 теңге шамасында. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы арқылы өткен жылы қаламызда 748 адам кәсіптік білім алған. Олардың жартысынан астамы жұмысқа орналастырылған. Биыл 35 түрлі мамандық бойынша 870 адам кәсіптік білім алулары тиіс. Оқытылатын мамандықтардың ішінде кәсіптік техникалық мамандықтарға деген сұраныс жоғары. Былай айтқанда ол енді дәнекерлеуші, жұмысшы мамандықтар ғой, енді дәнекерлеуші бар, асессор, сантехник деген мамандық бар, электрик, автоэлектрик, краншы, ауыл шаруашылық өндірісіндегі тракторшы, машинист деген мамандықтар. Екінші кезекте халыққа қызмет көрсету саласының мамандықтарына оқытылады. Аспаз, тігінші, шаштараз, тырнақ сәндеуші бері, наубайшы, кондитер деген мамандықтар. Естеріңізге сала кетсек, кәсіптік оқу тегін шәкіртақы қарастырылған. Ауылдық өңірлерден келгендер үшін қалада тұру шығындары өтеледі. Сондай-ақ бір реттік жол жүру ақысы төленеді. Рысқұл Мадывасов, Әлия Сәбитұлы, Семей телеарнасы.